Табиғат бізге қажет нәрсенің бәрін берді. Олардың бірі алтын шалғынды бақ-бақ күлі. Сары гүлдер барлық жерде мол өседі, бірақ соған қарамастан көпшілігіміз тіпті ол жайында мүлдем білмейміз. Ал олар біздің денемізге не үшін пайдалы болуы мүмкін? Арнаны ауыстырмаңыздар. Роликті соңына дейін қарайтын болсаңыздар, бүгін біз олардың пайдасы мен зияны туралы бәрін айтып беретін боламыз. Сонымен қатар роликтің соңында біз сіздермен емдік рецепттермен және осы керемет өсімдікті қалай дұрыс жинау, кептіру, сақтау және пайдалану туралы ақпаратпен бөлісеміз. Бақ-бақ гүлінің пайдасы неде? Емдік мақсатта сіз жапырақтарды, гүлдерді және тіпті оның тамырын да пайдалана аласыз. Бақ-бақ гүлінің барлық бөліктерінде көптеген пайдалы компоненттер бар. Олар дәрумендер мен микроэлементтерге, сондай-ақ ақуыздарға бай. Ол денені қанықтырады және оның күшін сақтайды. Ас қорытуды жақсартады, тәбетті ынталандырады. Артық холестеринді жояды, қанды тазартады және иммунитетті қалпына келтіреді. Бақ-бақ гүлі қант диабетімен ауыратын науқастарға да өте пайдалы. Өйткені ол қант деңгейінің қалыпқа келуіне ықпал етеді. Қанның қоюлануы және қан қысымының жоғарылауы кезінде ұсынылады. Осылайша тамырларда қан ұйғыштары мен атеросклеротикалық бляшкалардың пайда болуына, сондай-ақ тромбоз, инфаркт және инсульт түріндегі қауіпті асқынуларға жол бермейді. Сондай-ақ бақ-бақ гүлінің шырыны айқын өтайдағыш және антиспазматикалық әсерге ие. Көбінесе вирусқа қарсы және канцерогенге қарсы агент ретінде қолданылады. Ал суық тию кезінде оның шырыны ыстықты және қақырық түсетін зат ретінде әрекет етеді. Ал шырыны герменттермен күресте тиімді көмектеседі. Туберкулездің даму ықтималдығын азайтуға көмектеседі. Бақ-бақ гүлінің құрамында араксацин сияқты алкалоид бар. Бұл адамның шеміршек тінін жақсы тамақтандырады және оның қалпына келуіне көмектеседі. Бұл зат бауыр жасушаларына да жақсы. Соның арқасында токсиндер мен қалдықтар ағзадан тиімді түрде шығарыла бастайды. Ежелгі заманнан бері бақ-бақ гүлі гепатопротектор ретінде белгілі болып келді. Өсімдік бауыр циррозын емдеуде қолданылады. Өт шығаруды жеңілдетеді. Жыланның шағу кезінде және мас болуды жояды. Бүйрек тастарымен де жақсы көмектеседі. Өсімдіктің ерекше құрамы организмдегі минералдардың тепе-теңдігін реттейді. Бұл өз кезегінде әртүрлі суық тию мен вирустық ауруларға төзімділікті арттырады. Бақ-бақ гүлі асқазан ішек жолына пайдалы әсер етеді. Оның құрамында көптеген талшықтар бар. Соның арқасында гүлдерді жеген кезде организмдегі метаболикалық процестер жақсарады. Сонымен қатар өсімдік құрамында бета-каротин бар. Ол күшті антиоксидант болып табылады. Ал солардың арқасында гүлдер мен өсімдіктер бос радикалдармен белсенді күреседі. Ал бос радикалдар сияқты заттар дененің жасушаларын, тіндерін және мүшелерін зақымдайды. Және онкологияға ғана емес, сонымен қатар жүрек қан тамырлары ауруларын, ерте қартаюды және көру проблемаларын тудырады. Сондықтан тароксантин, флавоксантин және лютеин сияқты антиоксиданттарға бай бақ-бақ гүлі кешенді пайдалы профилактикалық әсерге ие. Оны көз дәрігерлері катаракта қаупын азайту және жасқа байланысты өзгерістерге байланысты көру қабілетінің нашарлауы үшін ұсынады. Көріп отырғандарыңыздай бақ-бақ гүлінің қолдану аясы соншалықты кең. Сондықтан болар бұл өсімдікті әмбебап, табиғи емшілердің бірі деп те атауға болады. Бақ-бақ гүлінің емдік рецепттері. Халықтық медицинада көптеген пайдалы рецепттері бар. Және бүгін біз сіздер үшін ең өзекті әдістерді таңдадық. Өсімдіктердің гүлдері, жапырақтары мен тамырларына негізделген рецепттерді әртүрлі ауруларға қолдануға болады. Бірінші, артрит кезінде. Бір ас қасық туралған бақ-бақ гүлінің тамырын дайындаңыз. Оларды бір стакан таза сумен толтырыңыз. Контейнерді баяу отқа қойып қайнатыңыз. Содан кейін тағы да 10 минут бойы қайнатыңыз. Артынша контейнерді оттан алыңыз. Қақпағын жауып 1 сағат тұндырыңыз. Содан кейін алынған тұмбаны сығып алыңыз. Дайын тұмбаны күніне 3 рет, тамақтанудан 15 минут бұрын бір ас қасықтан қабылдап отыру керек. Екінші, ревматизм кезінде. Жаңа жиналған гүлшоғырды 3 литрлік құмыраға салыңыз. Бір-біріне қатынасында қантпен толтырыңыз. Қақпақты жабыңыз. Сосын бір күн бойы қараңғы жылы жерге тұндыруға жіберіңіз. Ал содан кейін оны тоңазытқышта 1,5 апта бойы тұндыру керек. Нәтижесінде емдік сироп пайда болады. Оны сүзіп ингредиенттерді сығып алу керек. Өнімдерді тоңазытқышта сақтауға және қанттың орнына шаймен бірге қолдануға болады.
Сонымен қатар ревматизм кезінде бақпақ гүлдеген кезде өсімдіктің жаңа сабақтарын үнемі шайнау ұсынылады. Үшінші, қандағы жаман холестерин деңгейін төмендету үшін. 100 грамм жаңа сығылған бақпақ тамырының шырынын алыңызда 15 грамм 90% спирт, 15 грамм глицерин және 20 мл су қосыңыз. Дайын қоспаны күніне 2 ас қасықтан пайдалануға болады. 4. Атеросклероз кезінде. Атеросклероз кезінде ұсақталған бақпақ тамырларының құрғақ ұнтағын қолдану ұсынылады. Денеден артық холестеринді кетіру және зиянды заттардан тазарту үшін әр тамақтанар алдында 5 грамм ұнтақ қабылдап отыру керек. Жалпы жағдайдың жақсаруы 6 айдан кейін байқалады. 5. Гепатит кезінде. Бір шай қасық бақпақ тамырын дайындаңыз. Мұқият ұсақтап бір стакан суық таза су құйыңыз. Контейнерді баяу отқа қойып, 1 сағат бойы бумен пісіру керек. Дайын өнімді тамақтанудан жарты сағат бұрын күніне 3 рет бір ас қасықтан ішіп отырыңыз. 6. Сарғаю кезінде. Бір шай қасық туралған бақпақ тамырын алыңыз. Бір стакан таза су құйыңыз. Контейнерді баяу отқа қойып, 20-30 минут қайнатыңыз. Кейін сүзгіден өткізіңіз. Алынған сорпаны күніне 3-4 рет 50 мл-ден ішіп отыру керек. 7. Анемия кезінде. Бір шай қасық бақпақ жапырақтары мен тамырларын алыңыз. Оларды бір стакан қайнаған сумен толтырыңыз. Контейнерді сүлгімен орап, 2 сағат тұндырыңыз. Кейін сүзгіден өткізіп, оны тамақтанудан 20 минут бұрын күніне 3-4 рет ширек кеседен ішіп отырыңыз. Сонымен қатар бақпақ жапырақтарынан жаңа шырын алуға болады. Және оны күніне 3-4 рет ас қасықтан тамақтанудан 15-20 минутқа дейін ішіп отыру керек. 8. Геморрой кезінде. 2 шай қасық туралған бақпақ тамырын дайындаңыз. 1 стакан суық су құйыңыз. 10 сағат бойы тұндыруға жіберіңіз. Алынған өнімді күніне 3-4 рет ширек стакандан ішіп отырыңыз. 9. Метеоризм кезінде. 2 шай қасық ұсақталған бақпақ тамырына 1 стакан қайнаған су құйып, 10 сағат бойы тұндырыңыз. Өнімді тамақтанудан 15 минут бұрын күніне 4 рет ширек кеседен ішіп отыру керек. Бақпақ гүлін қалай жинауға және дайындауға болады? Гүлдер, жапырақтар мен сабақтар мамырдан шілдеге дейін жақсы жиналады. Ал тамырларын қыркүйекте өсімдік қурай бастаған кезде. Бақпақты қаладан тыс жерде жинаған дұрыс. Балғын жаңа жапырақтарды жинап, жуып олардан салат жасауға болады. Ал шай жасау үшін гүлдер мен сабақтарда қолайлы. Содан кейін олар кесектерге кесіліп, кептіріледі. Жиналған шикізатты барлық дәрілік өсімдіктер сияқты көлеңкеде кептіру керек. Сонымен қатар бақпақты мұздатуға ұсынылмайды. Өйткені олардың пайдалы қасиеттері жоғалып кетуі мүмкін. Бақпақтың зияны мен қарсы көрсетілімдері. Жалпы бақпақ гүлі бұл қауіпсіз өсімдік, бірақ оның қарсы көрсетілімдері де бар. 1. Аллергия және жеке төзімсіздік. Бауыр мен өт қабының ауыр проблемалар болған кезде өсімдіктерді асыра теріс пайдалануға ұсынылмайды. Қышқылдығы жоғары гастритпен, асқазан мен тоқішектің ойық жарасымен ауыратын адамдарға аурудың өршу кезінде сақтықпен қолдану керек. Сонымен қатар оны ұйқы безі ауруларында және ішек өтімсіздігі кезінде қолдануды шектеу керек. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Роликті соңына дейін көргендерге, сондай-ақ арнаға тіркелгендерге ерекше алғыс білдіреміз. Бұл бейнені достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Әрқашан ең пайдалы нәрселерден хабардар болу үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Ардақты қазақ халқым, бәріміз бір болып қазақ арнасын дамытуға сүбелі үлес қосайық. Сізбен бірге болған денсаулыққа пайдалы арнасы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.